Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Еркош. Бүгінгі видеода бомж жолы 8 бөлімін түсіретін боламын. Осы бөлімде семьяның домын ауыстырамыз және де жаңадан шыққан көліктер аламыз. Видео өте қызықты болады деген ойдамын, сондықтан видеоны до конца қарап, лайктарыңды аямай басып кетіңдер. Егер де менімен бірге ойнағыларың келсе, сендерді Ставрополь, яғни 63 серверге шақырамын. Серверге кірген соң /промо деп жазып, менің ера деген промокодымды жазатын болсаңдар, сендерге үлкен бонустар береді. Короче, семьяда ең айдалмайтын машинаны сатайын деп жатырмын. Бұл, әрине, Camry. Бұл жақта дрифт прошивка және де спорт прошивка бар. Бұны мен деген 2 миллионның үстінде алдым. Енді мен бұны арзанға 1 миллион 900 мың рубльге сатып жібердім. Достар, қазір мен средний автосалоннан жаңадан шыққан BMW X5 аламын. Қызыл цветін таңдадым, міне, 3 миллион 200 мыңға алдық. О, осы көлік қой, достар, өте әдемі внешкасы бар ғой. Бұл примерно 4,4 секундта 100-ге жетеді. Енді қазір біз бұл машинаға прошивка қоямыз. Технический центрға келдік, мінекей. Қазір прошивкалар қанша тұрады екен? Міне, комфорт 143 мың дейді, спорт 239 мың. Так, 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 достар, жарайды, біз комфорт ала беретін сияқтымыз ғой да. Комфорт алайық, 143 мың. Так, спорт болса, уже 1,5 миллиондай болып кетеді. Ну ладно, достар, комфорт ала берейік. Біз 143 мың құрттық. Енді 5 рет алу керек екен. Так, мынаны аламыз и турбонаддув, осыны аламыз, и двигатель, и енді соңғысы қалды. Мына не дейді, нагнетатель дей ма, бір нәрсе дейді. Енді болды, достар, походу болды. Енді нитроны қарап жүрсек, нитро 10 x дейді, 239. Біз мына нитро X5 аламыз да. А, жоқ, достар, нитро керек емес та, нитро деген аз шығады. Так, нормально жүріп қалады. Йо, маған уже сезіліп жатыр комфорт деген прошивка қалай нормально скорость қосып тұрғанын. Ю, әдемі жүріп қояды екен, достар, әдемі, әдемі. Енді бұны біз семьяға қосып қоямыз. А семьяға қоспас бұрын біз бұған тонировка қойып және де әдемі номерной знак қондырып, семьяға қосамыз. Шок, достар! Короче, семьяның домын ауыстырайын деп жатырмын. Ең басында бізде Горелли дом болды, и Горелдегі домды біз Бусаеваға домға ауыстырып алдық. Ол Бусаевадағы дом госқа ұшып кетті, и біз Каракинодан дом сатып алдық. Ол Каракинодағы домды біз осы Бусаевадағы домға ауыстырып жатырмыз. Міне, без оплаты ауыстырып алдым. Короче, бұл жақта территориясы өте керемет, достар. Территориясына қарап, Каракинодағы домды қарасаңдар болады, алдыңғы бөлімдегі видеомды. Сол жақта вообще машина қоятын территория аз болды. Енді бұл домда территориясы өте керемет, машиналар қоюға ыңғайлы болады. Семьяның автопаркін реттеп жатқандықтан, вообще айдалмайтын машиналарды сатып жатырмын. Міне, Volvo вообще жай жүргендіктен, оны мен 2 миллион 600 мыңға сатып жібердім. Удачно, достар, минусқа кетпедік. Так, примерно мен бұны тоже осындай бағада алдым. Достар, көбісі білмейді, менде Black Pass сатып алған болатынмын. Осы сервер шыққан кезде сразу новыйдан Black Pass сатып алдым, и сол Black Pass'тан маған осындай машина ашылды. Және бұл машинаны мен сатуға, бууға келсем, ешкім алған жоқ, поэтому мен бұны 1 миллион 200 мыңға сливать еттім. Ехо, достар, жаңадан шыққан BMW M5 F10 деген машина. Бұны мен 5, 5 миллион 600 мыңға алайын деп жатырмын. Міне, прошивка комфорт және де нитро 10x бар екен. Әдемі, достар, внешкасы қатты ұнап тұр. Міне, 5 миллион 600 мыңға нормально алып кеттік. Енді бұны тоже цветін қызылға бояп, семьяға қосып қоямыз. Семьядағы замыма, короче, Эмилия скинін мен подарокқа берейін деп жатырмын. Бұл Сони Хан, өте керемет атады, стрелоктардың бірі, топ 1 стрелок десем де болады семьядағы. И бұған мен Эмилия скинін бердім, и қасына тағы да заттар қосып беріп жатырмын. Міне, вообще керек емес маған Аленка. Міне, пышақты беріп жатырмын. Бұл обычный скинмен бәрін айырып жүр. Эмилия берсем, вообще не болатынын өздерің елестетіп көріңдер, қатты атысып қояды бұл бала. Міне, қасына осындай чемодан ба, бір нәрсе бердім. Енді қазір эмоциясын көреміз. Еба дейді. Все, семьядағы замбо стрелок. Осы менің Хан Эмпайр деген семьяма набор жүріп жатыр. Бәріңді қуана қуана қарсы аламыз. /фх деп чатқа жазасыңдар. Ойбай, қалай еді домның номері? 5127. Все, /фх 5127 деп жазасыңдар, и сендерге осы жерге метка қойылады. Сосын келіп семьяға смело кіре аласыңдар. Мен немесе менің семьядағы балдарым қосатын болады. Достар, міне, короче, балдар строй жасап қойыпты. Негізі көп адам, молодцы. И осы жердегі тұрған балдар стройға тұра салған ғой. Эми, достар, мінекей, осы біздің автопарк. Жоқ, осы BMW X5 сынам бар ғой, внешкасы өте әдемі және де әдемі жүріп қояды ғой. Еще блатной 333 және 03 регион деген күшті номерной знак қойып қойдым. Міне, осы біздің автопарк және де мынау жаңағы алған осы машина, достар. Оған да нормально блатной нз қойып қойдым, номерной знак дегенім ғой. Короче, осы семья, достар, смело сендерді барлықтарыңды шақырамын. Хан деген фамилияларың болса, сендерге екінші рак тегін.